2017 жылы Алматы шахарының облысымыздағы 4 серіктес қаласының құрылысы мен инвестициялық және жаңа өндірістік аймақтар жобасы қолға алынады. Осы орайда іргелестердің бастамасымен танысуға ресми сапармен премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Мамин Іле ауданына арнай келді. Маңызды кездесуде Алматы облысы әкімі Амандық Баталов пен Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек те болды. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Бұл жоба еліміздің индустрияландыру картасының 35-ші тармағы бойынша жүзеге асып отыр. Үкімет аталған жоба аясында Қазақстанды Орталық Азиядағы халықаралық сауда орталығы ретінде дамытуға ықпал етпек. Оның қатарында өңірдегі жалпы экономикалық өсімді арттыру, туризм саласын дамытумен қатар технологиялық өнеркәсіптік кешен құру сияқты бірқатар мақсаттарды көздеген. Нақты айтуға болады, 2017 жылы индустриалды инновациялық жобаның жұмысы басталады. Инфрақұрылым жағы қазір дайын. Тұрғын үйлер мен өндірістік аймақтар салынады. Бұл жобаны бастауға мемлекет тараптан қаржы жеткілікті. Ең бастысы инвесторлармен белсенді жұмыс істеу керек. Осыған орай 700 мың шаршы метрлік аумаққа инвестор тарту керек. Қазіргі таңда бізде 6 өндірістік аймақ бар. Мұнда ірі компаниялар мен қайта өңдеу секторлары жұмыс істейді. Бұл Алматы облысы мен Алматы қаласының дамуына өз септігін тигізеді. Береке индустриалды аймағының да жобасы таныстырылды. Жалпы көлемі 385 гектарға жоқ жерді алып жатқан аумақтың инфрақұрылым жүйесі толықтай жабдықталған. Бұл жерде бүгінде 5 өндіріс ошағы орналасқан. Олар жылыжай мен ет, азық-түлік өңдеу, сондай-ақ жасыл экономика бағытында жұмыс істеп отыр. Какие сети сделаны, на какие мы просим деньги? Біз бүгін осыған дейін салынған және салынатын өндірістік аймақтар мен тұрғын үйлердің жалпы жобасын таныстырдық. Сондай-ақ республика есебінен керекті қаражатта сұрадық. Ал енді 2017 жылы қалған индустриялық жобаның жылу жүйесі мен су құбырын тарту жұмыстары қолға алынбақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан.